Құтқарушылар Ленин атындағы шахтада болған қайғылы жағдай туралы егжей-тегжейлі айтып берді. 830 метр тереңдікте жүргізілген құтқару жұмыстарына 6 бригада, жалпы саны 35 адамға тысқан. Олар төтенше жағдай болған жерге келгенде алдымен 3 кеншінің, сосын тағы бірінің мәйтін тапқан. Бір шама іздестіру жұмыстарынан кейін 5-ші кеншінің мәйтін жер бетіне шығарған. Мамандардың сөзінше, газды дренаждау скважинасын бұрғылау кезінде дүмпу болып, ауаға метан газ тараған. Салдарынан 9 адам зардап шекті. Оқыс оқиға кезінде барлығы 106 адам жұмыста жүрген. Денсаулығына зақым келген 4 кенші Махажанов атындағы облыстық ауруханаға жеткізілді. Олар метан газына уланған, екеуінің жағдайы тұрақты, жағдайы ауыр, енді екеуі басынан қатты жарақаттанған. Науқастарға шұғыл операция жасалады. 6 бөлімше келді. Барлығы санында 30-35 адам. Ең бірінші 3 адам таптық. Мерт болған, деді бір сағаттан кейін қалған 2 адам таптық. Олардың 2 орындары болған, өз жұмыс өткізіп отқан. Бір орында 2 адам істеген, жоғары қарай 2-ші орында тағы да 2 адам жұмыс істеген. И жаңағы айтып отырған 5-ші адам, ол мастер дейді, ол маршрутпен жүретін кісі ғой, сол жерге келген ғой сол кезде. Екеуінде де бас сүйек мидың ашық жарақаты бар. Метан газына қатты уланған, жағдайлары ауыр, сондықтан қандай да бір болжам жасау қиын. Біз барымызды салып жатырмыз.